Елде 1,2 мың гектар жылыжай кешені болса, соның 80% Түркістан облысында шоғырланған. Алайда соңғы 2 жылда жылыжай шаруашылығымен айналысатындардың басынан дау арылмай келеді. Шаруалар субсидия төленсе, көрші елдерден келетін арзан өнімдерге шектеу қойылса дейді. Себебі арзан көгін жергілікті диқандар өндірген өнімнің өзіндік құнын төмендетеді. Әсіресе қияр мен қызанақ өсірушілердің өкпесі қара қазандай. Тілшімізді тыңдайық. Өңірде жылыжай шаруашылығы тұралап тұр деген диқандардың жанайқайы Елордаға жеткендіктен мәселені өз аузынан естейік деп атпасын Сарағаш ауданына бұрдық. Бірнеше жылыжайға кіріп шаруалардың пікірін тыңдадық. Көп жылдан бері көкөніс өсірумен айналысатын Фахридин Райымжанов өткен жыл шаруаларға оңай болмағанын айтты. Қияр мен помидорды бұлдыр өткізе алмай қалған жерлерімізді болған. Мына қошының мемлекеттен кіріп келеді. Бізді мына көмір расход көбейіп кетті бұлдыр. Өзін-өзін ақтамағаннан кейін істемей қойған жер болды. Қазір кішкентай қияр бар, о қысқа сал расходы көп. Мен өткізгенімді қиярды 700 теңгеде өткіздім ақырғысы. Одан кейін өткізгенім жоқ, қазір мыңға барған шығар. А помидор бізді қазір жоқ, 500-ден бердік ақырғысын. Мына жақында одан 2 апта болды. Мына суыққа шыдау ұстап тұру расход көп. Дихандар қияр мен қызанақ жылуды көп қажет ететіндіктен қыстың күні өнім алу тиімсіз дейді. Сондықтан көпшілігі қыста шығыны аз көкөніс түрлерін егуге тырысатынын айтады. Ал 30 сотық жылыжайында болгар борщы жайқалып тұрған Құсмадин Ырысметов бағаның көтерілгенін күтіп отыр. Қазір базарда Ирандан кіріп жатыр, Қытайдан кіріп жатыр. Ирандығына 850 теңге деп жатыр. Иран Қытайға қарағанда біздікі сапасы жақсы. Енді мемлекет тарапынан қандай қолдаулар бар, қандай субсидия алып отырсыздар? Субсидия документтерін өткізіп қойдық, әлі шыққан жоқ. Негізі береді субсидия? Бере деп жатыр енді, әлі алғанымыз жоқ та. Егуге мүмкіндік бар ма жалпы? Жағдай, көмір бәрі жеткілікті ма биыл? Иә, биылға жақсы, көмір проблема емес. Субсидия беріліп тұрса, істесе болады ғой. Субсидия демекші, жыл басында вице-премьер Серік Жұманғарин Сарағаш шаруалармен кездескенде жылыту жүйесімен қамтылған жылыжайларға субсидия төлеуді қарастыратынын айтқан болатын. Осы қиындықтардың барлығын үкімет деңгейінде шешіліп жатыр. Ауыл шаруашылығы министрлігі арнайы бұйрық шығарып, бүгінгі таңда өтінім қабылдау бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазір біздің ауданнан 150-ге жуық жаңа жылыжай иесі субсидиялық өтінім берді. Субсидия көкөніс өндіруші шаруаларға берді. Түркістан облысында 1000 гектарға жуық жылыжай кешені бар. Оның жартысына жуығы Сарағаш, қалғаны Келес, Сайрам, Қазығұрт, Ордабасы аудандарында шоғырланған. Мамандар биыл үкіметтің қолдауымен жылыжай шаруашылықтарын субсидиялаудың жаңа тетігі енгізілгенін айтады. Енді өнеркәсіптік және фермерлік жылыжайлардың жылуға кеткен шығынының 20% мемлекет өтеп бермек. Фермерлік жылыжайлардың әр гектарына 4-8 миллион теңге, ал өнеркәсіптік жылыжайларға 8-1 миллион теңге субсидия төленеді. Қазір фермерлік жылыжайларды стандарттау жүріп жатыр. 685 жылыжайға сертификат беріліп, енді олар мемлекеттік қолдауға өтінім тапсыруда. Бүгінгі дейін 400 өтініш қабылданған. Бұл сырттан келетін арзан өніммен күресудің тиімді тәсілі дейді мамандар. Қазіргі таңда осы Түркменстан мемлекетінен келетін өнімдерге шектеу қойылуда. Қазір Өзбекстанның мемлекетінде бағалар осы қазақстандық бағамен бірдей болып тұр. Ол жақта адам күшінің, күннің жылылығының әсерінен енді өзіндік құны арзан ғой. Сол себепті енді бізде сол өзіндік құнын төмендету мақсатында жаңа субсидиялар жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Осы жылыжай шаруашылықтарының мәселелерін үкімет деңгейінде көтерудің нәтижесінде бірнеше бағытта қолдау шараларына қол жеткізіп отырмыз. Мамандардың айтуынша, көмір мәселесі де шешімін тапқан. Жергілікті билік көмірді тікелей шаруаларға жеткізіп беру бойынша Шұбаркөл акционерлік қоғамымен келісім шартқа отырыпты. Енді ай сайын өңірге 12500 тонна қатты отын жеткізіліп отырады. Қазір облыстағы теміржол тұйығында 46 мың тонна көмір қоры бар. Бұл отандық жылыжай шаруашылықтарының бәсекеге қабілеттілігін арттырып, маусымаралық кезеңде республика халқын түрлі көкөніс өнімдерімен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді деп сенеміз. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 кезде, Түркістан облысынан.